еуропа лигасында өнер көрсететін астана клубы бүгін топтық кезеңдегі екінші кездесуін өткізеді бұл жолы қазақстандық команда чехиялық славиямен жолығады бұл командалар бұрын соңды бір бірімен ойнамаған сондықтан көпшілік тартысты матч күтеді ал астана аяқ болса өз алаңымызда қалайда үш ұпай алып қалуға тырысамыз деді знаем что хорошая команда қарсыластарымыз еуропалық чемпионаттарда жақсы өнер көрсетіп жүр жалпы чехияның футболы соңғы кезде жоғары деңгейге шықты бірақ суған қарамастан жеңіске жетуді көздейміз қазір бапкерден тиісті нұсқау алып соңғы жаттығуларды пысықтап жатырмыз